Мунасибет бу социумнын муим бір қысымадыр. Тамам қонышуынен омырымызнын әр бір сасы бағылыдыр. Бүгін біз ісе қонышының насыл чешітіне айт олғанымызны білежекміз. Эфирде «Рухият» рубрикасы. Келіңіз, башлайық! Шымды сакин олып, бұтын фікірлеріңізні четке алыңыз. Ресімге бақып, бегенген ресімчікні сечіңіз. Эн эсасы көзіңізге бұрын жетушкен құшчықны сечіп алыңыз. Бұрын жересімні сечсеніз, сіз мобиль чешітке айытсыңыз. Инсанларнен бош, іште тартын майып қонушасыңыз. Яны компанияларға келгенде именлікні жоймайсыңыз. Аксыне инсанларнен бұрден лафетмеге башлайсыңыз. Лекен сіз әр шей ақында лафетмеге естейсіңіз. Шының үчін бір мевзудан екінші мевзуға кечесіңіз. Бұл сіздің заиф тарафыңыздыр. Екінші ресімні сечкен олсаңыз, бұл регит чешітідір. Яны қонышының башындан базы қиындықларға оғырайсыңыз. Субетні башламақ ағыр, амма сонра сіз алышасыңыз. Бұл сіздің психик бір барьеріңіз. Ондан кечімек ве мунасибетлеріні енгіл құрмақ үчін ой сөстіңізде чалышмақ керексіңіз. Сары түстегі құшчық жаныңызға қош келсе, сізге доминант чешіті келіше. Инсанлар арасында олғанда сіз лидер олмаға тырышасыңыз. Чоқ ұсаларда сіз кескін оласыңыз, қычырып лаф етесіңіз, векумерде мысқылап да аласыңыз. Сіз башқалармен қонышқанда ұзыңызны аз бұчық тұтмақ керексіз. Ақы салда сізді дұшманлардай бейда ола білем. Дұртыншы ресімні сечкен ұлсаңыз, сіз кондицион чешітке айытсыңыз. Қонышуларды тек сізге керек олған вақыт башлайсыңыз. Бұ эмоционал бір ихтияждыр. Инсанларға тек сізге керек олған вақытта мұраджат етесіңіз. Яне бір шей айтмақ үчін ішіңіз юрішмесе, тек о вақыт олар сізге кереклер. Инсанлар да бұны яқшы аңлайлар. Сізге өз эмоцияларыңыз үстінде чалышмақ мұйымдыр. Бешінші құшчықны бегенсені сізге интроверт чешіті келіше. Мунасибетлерде сіз утанчақ, алчақ көңілі бір инсансыз. Сіз іч бір вақыт теші бюз көстермейсіңіз. Аксыне оны башқаларға бермек тырышасыңыз. Базыда сүкут алтын кібі. Ама базыда инсанен мунасибетлеріні құрмақ істесеніз, әр шейіні өз қоларыңызға алмақ керексіз. Алтыншы, қаверенгілі түстегі құшчықны бегенсеніз, сізге әрекетлі чешіт айыттыр. Инсанларнен незакетлі мұнасибетлеріні құрасыңыз. Сіз қонышқанда, я инсанны тиесіңіз, яда жестлерін құланасыңыз. Базылары бойлы лаф еткен инсаны бегенмейлер. Сізге жестикуляциясыз лаф етмеге өгірінмек керектір. Әнді сіз өз қонышов чешітіні білесіңіз, ве өз мұзбет ве мен фихусы сиетлеріңізні де қиясылап оларсыз. Рухият рубрикамызны қачырманыз, көрішкенде!